Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Сіздердің назарларыңызда Қызылорда облысы Қазалы ауданы Әйтеке би кенті Сәкен Сейфуллин атындағы нөмірі 165 мектептің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Жанпейісов Қуаныш Сейітқұлұлы. Бүгінгі күнгі 5-ші сыныптағы қазақ әдебиеті сабағын бастамас бұрын мына бір сөздерді менімен бірге айтып көріңіздерші. Аяулы, балажан, сұлу, құдіретті, сағыныш, махаббат, қамқоршы, қуаныш, жылулық, мейірім, қадірлі, перзент. Оқушылар, сіздер осы сөздерді менімен бірге қайталаған уақытта сіздердің ойларыңызға және көз алдарыңызға кімнің бейнесі келді? Әрине, балалар, сіздердің көз алдарыңызға ана мен баланың шексіз махаббаты, баланың анаға деген, ананың балаға деген шексіз сезімі келгені сөзсіз. Өмір сыйладың, мәпеледің, ол қызыңды жетеледің, мақсатына көздеген. Жылы сөздерің жүрегімде, өзің барда бұл өмірде, жалым биік өзгеден. Анашымай, көктегі күндей, көктемгі гүлдей, нұрын сепкен жанына жанашырай. Сағындым сені, бағымның шегі, ақ сүт берген анашымай. Құлыным менің, құлама деп, құласаң да жылама деп, бақыт тілер аяулым. Өзіңсіз ана күнім шықпас, көп ішінде үнім шықпас, ат үстінде жаяумын. Анашымай, көктегі күндей, көктемгі гүлдей, нұрын сепкен жаныма жанашырай. Сағындым сені, бағымның шегі, ақ сүт берген анашымай. Анашымай, көктегі күндей. Демек, біздің бүгінгі күні өткелі отырған тақырыбымыз отбасы құндылықтары бөлімі бойынша Тынымбай Нұрмағамбетовтің анасын сағынған бала әңгімесі. Сабақтың мақсаты әдеби шығарманың тақырыбы мен идеясын анықтау, ал сабақтағы бағалау критерийі әдеби шығарманың тақырыбы мен идеясын анықтайды, әңгімедегі отбасылық құндылықтарды талдайды. Анасын сағынған бала әңгімесінің авторы Тынымбай Нұрмағамбетов 1945 жылы 10 маусымда Қызылорда облысы Жаңақорған ауданының Бірлік ауылында дүниеге келген. 1968 жылы Қызылорда қаласындағы Гоголь атындағы педагогикалық институтты бітірген. 1981 жылы Мәскеудегі Горький атындағы әдебиет институты жанындағы жоғарғы әдеби курсты тамамдаған. Жазушының алғашқы жинағы 1971 жылы Қауын иісі деген атпен шыққан. Көптеген шығармалары орыс тіліне аударылып, жеке кітап болып басылады. Қош бол ата, Қарлығаштың ұясы әңгімелері, Жалын альманахы өткізген жабық конкурста жүлде алған. Тынымбай Нұрмағамбетов Табалдырығыңа табын, Жоғалған көл, Кемпірлер үкімі пьесаларының Таналар ұшып барады телефильмі сценарийінің авторы. Жазушының Қош бол ата, Қарлығаштың ұясы, Ата қоныс, Дарияның арғы беті, Бәйтеректер,
балалық шақтың әндері, хикаят әңгімелері, туған ауыл түтіні романы, айқай шығармалары жинағы, ауғандық құстар сияқты балаларға және ересектерге арналған көркем туындылары бар. Сабағымызды жалғастырмас бұрын сабағымыздың мақсатын еске түсіріп алайық. Сабағымыздың мақсаты әдеби шығарманың тақырыбы мен идеясын анықтау. Сіздерге беріліп отырған бірінші тапсырма бастапқы танысу әдісі бойынша жүргізіледі. Берілген үзінділер арқылы мәтіннің не туралы екенін болжайсыздар. Мәтіннен үзінді. Бірінші үзінді. Есмағамбеттің бұл сапары ауылына 4 жылдан кейін оралуы. Екінші үзінді. Мамасы мен папасы жайлы баланың шабыттанып айтқаны сондай, осы қалпында пойызға қазір мініп кетердей, құс болып ұшып кетердей алып ұшқан екпін бар еді. Үшінші үзінді. Дауысы сондайлық ерке, тап бір мамасының алдында еркелеп шолжаңдап отырған ерке тотай бала секілді. Есмағамбет бұл әнді көп еститін, бірақ баланың айтуында сондайлық әсем естілетіндігін аңдуы осы жолы еді. Төртінші үзінді. Кейін барасың ба? Тағы бір келгенде бала жауап берген жоқ. Ол тіпті мұның жүзіне де тура қарамай, көздерін әлде қайда алып қашып тұрды. Анасын сағынған бала әңгімесінде Сержан атты кішкентай сәбидің сағынышы суреттеледі. Мама, мама, сенсің ғой ең дана, сенсің ғой ең дара деген анасына деген сағынышын жеткізеді. Сәби анасын бір көру үшін өмір сүретіндей. Сержан нағашы атасы Балмағамбет пен әжесінің қолында тәрбиеленеді. Бір күні Балмағамбеттің інісі Есмағамбет, яғни нағашы ағасы қонаққа келіп, Сержанмен танысады. 4 жасар Сержанның қылықтарына тамсанып, таң қалып, мөлдіреген көздерінен анасына деген сағынышын байқайды. Содан Сержанға уәде беріп, анаңа Алматыға алып кетемін дейді. Бірақ уәдесіне белгілі бір себептермен тұра алмай, Сержанды анасына алып кете алмайды. Сержанның мұңға толы көздері мен кішкентай жүрегінде нағашысына деген өшпенділігі қалып қояды. Есмағамбет те өкініп, іштей құса болып, өз еліне жол тартады. Сержанның анасын сағынғанын, оны көргісі келетінін, анасына деген махаббатын қандай сөздерінен байқауға болады. Мына бір Есмағамбет пен Сержанның диалогіне назар аударайықшы. Сен Алматыдан келдің бе? Я, Алматыдан келдім. Менің мамам да Алматыда. Білем ғой, менің мамамды танисың ба? Неге танымаймын, танимын. Мен сені Алматыға алып кетемін. Қашан кетеміз? Ертең ауылға барып қайтамын. Арғы күні пойызға мінеміз. Бүгін, сосын ертең, сосын арғы күн, содан кетеміз ғой. Кетеміз. Осы бір диалогтен Сержанның анасына деген шексіз махаббатын байқауға болады екен оқушылар. Енді сабағымызды әрмен қарай жалғастырайық. Екінші тапсырма. Яғни екінші тапсырма қос сақина әдісі арқылы іске асырылады. Бұл тапсырмада әңгіменің тақырыбы мен идеясын анықтайсыздар, көтерілген мәселені түсіндіресіздер. Балалар, енді теорияға көз жүгіртсек, тақырып және идея дегеніміз не? Есімізге түсірейік. Тақырып дегеніміз көркем шығармаға негіз болған өмір құбылыстарының түйіні, ал идея дегеніміз шығарманы жазған автордың айтайын деген негізгі ойы. Енді оқушылар, сіздерге сұрақ. Анасын сағынған бала әңгімесінің тақырыбы мен идеясы қандай? Дұрыс айтасыздар балалар. Шығарманың тақырыбы баланың анасын сағынуы, ана мен бала арасындағы сезім. Ал идеясы ана мен бала арасындағы сағыныш сезім арқылы отбасылық құндылықты, адамгершілікті дәріптеу. Келесі тапсырмамыз үшінші тапсырма. Яғни үшінші тапсырма тізбектеу әдісі арқылы іске асырылады. Бұл тапсырмада әңгімедегі отбасылық құндылықтарды айқындайтын сөздерді тізбектейсіздер, осы сөздер негізінде өз көзқарастарыңызды білдіресіздер. Әңгімедегі отбасылық құндылықтар, мысалы, бауырмалдық, туыстық, тағы да басқа қандай құндылықтар байқалады, осыны табасыздар.
Не түсіндік, отбасы құндылықтарына қосар менің үлесім қандай деген сұраққа жауап бересіздер. Дескриптор отбасылық құндылықтар тұрғысынан талдап, өз ойын жүйелі жеткізеді, бүгінгі күннің отбасы құндылықтарымен байланыстырады. Сабағымызды бекіту үшін ашық микрофон арқылы сұрақ жолдағым келеді. Сұрақ: бұл әңгіменің біз үшін маңыздылығы неде? Қалай ойлайсыздар? Әрине, бұл әңгімеден бала мен ана арасындағы шексіз сезімді және аналарымызды жанымызда жүргенде қадірлей білуіміздің маңыздылығын түсіндік. Сабағымызда кері байланыс қалдыру үшін мен үшін не құнды болды? Себебі, келесі сабақта деген SMS хабарламаны сабақтың нәтижесі бойынша жолдауларыңыз сұралады. Үйге тапсырмаға бүгінгі күннің отбасы құндылықтары тақырыбында сыни зерттеу жүргізу тапсырылады. Ақ шашты ана жастығын балам дейді, ақылды бала ай күнім анам дейді. Балалар, барында бағалап аналарымыздың қадіріне жете білейік. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.